Жаңаөзендегі тұрғын үйде болған газ жарылысына қатысты екінші мәрте сараптама тағайындалды. Алғашқы зерттеудің де қорытындысы шыққан, бірақ жәбірленуші тарап онымен келіспейді. Өңірдегі тілшіміз Аягөз Оралбайқызы Skype-пен тікелей байланысты. Аягөз, сараптаманың нәтижесі қандай? Қайырлы күн, Дархан. Әзірге бұл сұраққа жауап ала алмадық. Себебі құзырлы орган сұхбат беруден үзілді-кесілді бас тартты. Жалпы қылмыстық істі тергеу барысында кешенді жарылыс техникалық сараптама тағайындалған. Оның нәтижесімен жәбірленуші тарап өкілдері келіспейтін айтқан. Соған байланысты жәбірленуші тараптың дәлелдерін ескере отырып, қайта сараптама тағайындау туралы шешім қабылданды. Еске салайын, 17 сәуір күні Жаңаөзен қаласында газ жарылып, 4 пәтер жермен жексен болған еді. Төтенше оқиғаның салдарынан 6 адам қаза тапты, тағы 11 тұрғын зардап шекті. Баспанасыз қалған 9 отбасына үй берілді. Бүгінгі таңда зардап шеккен науқастарға медициналық көмек көрсетіліп, үйлеріне шығарылып, тек жарылыстан үйінде астында қалып, омыртқасы зақымданған 23 жастағы әйел сау болып қалды. Дархан. Рахмет. Маңғыстау өңірінен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Аягөз Оралбайқызы.